Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біздің каналға қош келдіңіздер. Біздер бүгін қызық ойын ұйымдастырайын деп жатырмыз. Яғни затты тығып қоямыз, соны Әзиз қолымен сипап ұстау арқылы сол затты табады. Ал олай болса, кеттік, ойынымызды бастаймыз. Темірлан, сен коробканы төменге қойып қой. Аха. Әрірек қойып қой. Аха. Тема Әзиз көрмейтін болсын. Енді бір затты ал да, ана үстіне көзіңді жұм сен, Әзиз. Сол жаққа қойып қой. А, қой да ана жерге. Міне. О, заттың қандай екенін көрдік. Енді қойып қой. Жоқпын. Ана жаққа қойып қой, соны Әзиз қолмен сипап, яғни бұл жерде баланың қандай қасиеті дамыған, соны анықтайтын боламыз. Ал, Темірлан, сен Ал. шетке тұра тұр. Ал, Әзиз, баста, көзіңді жұм. Қолыңды сал. Ойбай. Ол не ол? Ол не? Банкі. Аха, дұрыс, дұрыс тапты. Ал, Темірлан, сен ала ғой енді келесі. Келесісін қоямыз. Оны ал, мына жаққа қоя сал, маған бер. Ал, енді келесісі. Көзіңді жұмып тұрсың ба? Қатты жұм көзіңді. Ал. Аха, крышка. Ал. Ойбу, крышка деп қойыппын ғой. Оны ала сал енді, байқамай қалдым. Оны алып маған, маған бере сал. Қазір затты Темірлан көрсетеді камераға. Соны Әзиз табу керек. Ал баста, камераға көрсет. Көзіңді жұм. Камераға көрсет. Камераға көрсет. Бірінші камераға көрсет, Темірлан. Маған көрсетсең. Мына жаққа көрсет. Аха. Не зат екен, иә? Ал, енді оны Әзиз табу керек. Қойып қой. Жасырын жерге қойып қой. Ал, енді Әзиз, қолыңды сал, көзіңді жұм. Ал, бұл не екен бұл? Әбден көр, ұстап көр. Бұл не? Білмеймін. Ойлан тағы да. Неге ұқсайды? Сырты не? Таптың ба? Таптың ба? Жоқ, айтсайшы. Таппадың ба? Таппаған. Таппады. Ал, Темірлан, ал көрсет қандай не екен. Көзіңді аш, Әзиз. Аш. Енді ал көрсет. Бұл не? Мынандай білмейсің ба? Ол не? Көк шай. Иә? Шай. Ал, мына жаққа қоя сал. Енді келесі, көзіңді жұм. Көзіңді жұм. Ал, Темірлан, келесі. Камераға көрсет. Камераға көрсет. Ал, енді осыны табу керек. Көзіңді жұм. А, болды. Әзиз, Темірлан, қаша ғой. Әзиз тапсын енді. Ол не? Майлық. О, дұрыс, молодец. Әзиз дұрыс тапты. Ал, ала ғой енді, Темірлан, оны. О, керемет. Оны әкел, мына жаққа қоя сал. А, келесі затты алып камераға көрсете ғой. Ал. Ал, енді оны қойып қоямыз тығып. Көзіңді жұм. Ал. Ол не ол? Бұл білмеймін атым. Аты білмеймін мен. О не ол енді? Ұстап тұрсың ғой? Неге ұқсайды? Стакан. Стакан емес, шатастырмай отыр. Ал, неге ұқсайды? Неге ұқсайды? Банкі ма? Тамаққа салатын ше, сосын дейтін ше, салып қоясың, холодильникке қоясың. О, молодец! Яғни ыдыс, иә? Пластмасс ыдыс. Керемет. Осы шоколадтан. Иә. Енді ала ғой, Темірлан. Ал, енді неше зат қалды? Тағы да. Екеу зат. А, енді камераға көрсет. Ал. Аха. Енді енді оны тығып қой. Соны Әзиз жасырып, жасырған затты табады. Ал. Ол не ол? Әбден көріп ал. Қандай затқа ұқсайды? Не ғой мынау? Не ол? Ти ти терезедегі тұрған. Иә, терезенің алдында тұрған не ол? Қандай зат? Білмеймін. Яғни той табақ, иә? А, той тамақ. Той табақ. Әзиз тапты, яғни қандай зат екенін, иә. Ал, көзіңді аша ғой, Темірлан, ана затты ал. Ал, келесі. Келесі, енді бір зат қалды, иә, Темірлан? Ал, баста. Ең соңғы затты камераға көрсет. Камераға көрсет. Аха. Ал, көзіңді жұм енді. Ал, баста. Ұста қолыңды. Аха. Қандай зат? Тойдағы тарелке. А, қонақтар келген кезде қоятын, иә? Яғни салаттар салып қоямыз неше түрлі. Дұрыс, өте жақсы. Әзиз, яғни біз неше зат жасырдық? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты зат жасырдық. Соның біреуін таппады. Бес затты тапты. Иә? Енді Темірлан, сен Әзиздің қасына бара ғой. Достар, осымен біздің ойынымыз аяқталды. Алдағы уақытта тағы да керемет контенттер түсіретін боламыз, видеороликтер түсіретін боламыз. Біздің каналға тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Ал, балалар. Сау болыңдар, достар. Сау болыңыздар. Сау.